Кентау қаласындағы жылу энергия орталығы жаңғыртудан өтіп жатыр. Ол үшін 9 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінген. Қайта құрылымдау жұмысы жылыту маусымына дейін толық аяқталып, дайын болады дейді мамандар. 4 қазандықтың 2 қазанда 98%-ға дайын, 2 қазандығы 85%-ға дайын. Енді кестеге байланысты жұмыстар қарқыны өзгермей істелініп жатыр. Алла қаласа, белгіленген уақытта жұмыстар аяқталып, осы Кентау халқын жылу маусымына 100% дайындықпен кіруге еңбек етіп жатырмыз. Кентаудағы 1934 жылы іске қосылған бұл жылу электр орталығындағы қондырғылар 1952 жылы орнатылған. Белгіленген талап бойынша мұндағы қазандықтар 5 жыл сайын күрделі жөндеуден өтуі қажет. Бірақ Кентау қаласындағы қазандықтар кейінгі 11 жылда жөндеу көрмеген. Салдарынан өткен қыста қазандықтар істен шығып, кентаулықтар аязда жылусыз қалды. Биыл жылыту орталығында 6 қазандыққа реконструкция жүргізіледі. Оның 4-теуінің құрылысы 42 айының аяғында аяқталу деп жоспарланған. Ал қазан айында алғашқа сынама жұмыстары жүргізіледі. Биыл жылыту маусымына Кентау қаласы толық дайын болады дейді жауаптылар. Сонымен қатар 2 қазандыққа ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мұндағы қайта жаңғырту жүргізіліп жатқан 4 қазандық құрылысы 42-тің соңына дейін аяқталмақ. Ал қалған 2-у қараша айына дейін пайдалануға беріледі. Жылыту маусымына дейін үлгеру үшін қазір жұмыс 2 ауысымда жүріп жатыр. Күндіз мұнда 240 адам, түнде 50-ге жуық жұмысшы еңбек етуде. Қай жері өзгерту керек, қай жері дұрыс жасамағанын соны күнделік айтамыз. Сонда қазірде кемшіліктер бар, қалып қалатқандары бар бізде 10 күндей. Бірақ біз күнделікті бағылап, біз түнгі сменаны қойып, жұмысшыларын көбейтіп, қазіргі жұмысының саны 240-қа жетті. Негізі осы жерде істеп жатқан жұмысшылардың күнде қарап жатырмыз. Түнде келеміз, қарап қалай жұмыс істеп жатқан. Күнде керек болса ұрсамыз да, айтамыз да, сын білдіртеміз. Құрылыстың әр кезеңіндегі жұмыстар аяқтау мерзімінен кешіккен жағдайда айыппұл салынады дейді облыс әкімінің бірінші орынбасары. Сондай-ақ ол жылыту маусымына дейін белгіленген жұмыстар толық аяқталатынын жеткізді. Гүлдана Сидрасул, Мирас Ашенов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.